Добрый день, у нас в гостях Асул Мабаев. Асул, расскажи, пожалуйста, о своей семье, о начале своего бойцовского пути. Как ты пришел в большой спорт? Ассаламу алейкум, бәріңізге. Ең алғаш спортқа келген сәтім ол. Әрине, кішкентай кезімде ойлаған жоқ, осындай дәрежеде, осындай ережесіздік жекпе-жектен айналсам деген ешқандай ой болған жоқ. Бірақ келе-келе өзі адам сондай спортқа жақын болғандықтан, кішкентай кезімнен спортқа көбірек жақын болдым. Әртүрлі спорттың түрлерімен айналыса бастадым. Еркін күрес ең алғаш бастаған жаңағындай спортым түрі. Одан кейін каратэ, одан кейін бокс, джиу-джитсу. Осылай жаңағындай любительский жарыстарға қатыса келе, осындай үлкен спортқа қалай шығып кеткенімді білмей қалдым. Өйткені бәрі еңбектің, жаңағындай алдыға қойған мақсаттың, жетем деген жетістікке қойған жаңағындай еңбектің арқасында болады. Расскажи, как завязалась ваша дружба и сотрудничество с бойцовским клубом Алаш Прайд? Алаш Прайдпен еш басында со айтып отырмын, басында ереже жекпе-жекпен шығам деген ой болған жоқ, бірақ осындай жаңа любительский жарыстарға, рукопашкіге, соның ішінде мысалы боевой джиу-джитсу комбатқа көбірек қатысым. Сол комбат джиу-джитсудан әлем чемпионы болдым, кубоктан екі дүркін әлем чемпионы, одан кейін күміс жүлдегері, одан кейін Қазақстан көптеген осындай турнирлерде ушусанда, боевой самбо, осындай түрлі грэплинг солармен айналса келе, осы ереже жекпе-жек сол кезде жақсы осыдан 2012-2013 жылдары шыға бастады. Сол кезде өз бағымды сынап көруге шықтым. Содан әлі күнге дейін айналысып келемін. Сейчас как развивается твоя карьера, твой ближайший бой? 31 августа в Астане на турнире «Битва на Есиле». Что знаешь о своем сопернике? Как проходит подготовка? Где проходит подготовка? Сол Астанада болады, 31 тамыз күні. Дайындық, әрине, ондай бір екі ай бұрын дайындалдым деп айта алмаймын. Осы бір ай көлемінде дайындық жүргізіп отырмын. Көбінесе жаңағы күреске, жаңағы стойкаға бәріне көңіл бөлудемін. Жаңағы вольный борьбаға барып жүрім, классист деген клубқа, сол жерде Юрит деген, Араш Юрит деген тренерім бар. Одан кейін бокстан жаңағы Берік деген ағай бар. Одан кейін өзімнің жеке бапкерім бар, Тілеумбетов Қанат. Сол кісінің жаңағындай баптаумен дайындалып жатырмын. Жаман емес, ешқандай жаңағындай жаман нелер жоқ. Ең басты жақсы өнер көрсетіп, жақсы нәтиже шығару. Что не знаешь о своем сопернике, с которым тебе предстоит встретиться? Енді ол соперникті жіберген кезде мастер спорта бокстан, мастер КМС, кандидат мастер спорта бокстан, вольнидан енді біраз қатыспаған түрі жоқ көп екен, нелердің спорттан. Әрине, оның бәрі любительский данный болған жақсы, соған қарап біз енді қазір техниканың ненің телеарнаның дамыған сәті ғой, көріп соның қай жақта қандай выступление жасағанын бәрін жаңағыдай геймплан қойып отыр ағайларымызбен. Можешь рассказать о себе, чем занимаешься вне октагона, вне тренировок, как проходит твоя жизнь, может быть, о семейной жизни, о друзьях, как проводишь время свободное? Бос уақыт қазір ондай бір бос уақытқа бөлетін, көңіл бөлетіндей жаста емес. Біз қазір жаспыз, көбірек еңбек ету керек, көбірек тер төгу керек. Ол бос уақытты демалыспен өткізу, ол уақыт келе осыдан нәтиже шығарып жатсақ, сол кезде демаламыз. Әзірше спорт, спорт және спорт. Ну, у тебя семейное положение, жена, девушка? Әйелім бар, бір балам бар, отбасымда. Әкешім бар, артында екі інім бар, деген сияқты. Солай, семейное положение. Хотел бы, чтобы твой ребенок тоже занялся каким-то видом спорта? Қазір, дәл қазір оны іштеңе айта алмаймын, өйткені ол өзі өсе келе қандай таңдау шешім қабылдайды, қай шешімге өзі сол шешімде принципиально тұрып алады, жақсы көріп соған соңына дейін барам десе, кез келген спорттың түрі білім қуалайым десе де, енді өзімнің ойым, егер өзім арманым, болым олимпийский чемпион болса екен деп ойлаймын, кішкене мынандай ереже жекпе-жектен гөрі ереже жекпе-жекте өнер көрсеткен қаламас ем оны. Ну и крайний вопрос, наверное, такой. Многие сейчас думают, отдавать ли своих детей в спорт. Какие плюсы того, чтобы ребенок занимался твоим спортом? И почему надо отдавать своих детей в спорт? Спорт адамның денесін шынықтырады ғой. Кез келген мысалы спортта ол жерде дисциплина бар, спортта тәрбие бар, спортта характер бар, спортта мінез бар, спортта сенің қалай тұрып жүруің барлығы сол жерде
жаңағы адамның берілмеуі, алдыға қойған мақсатына жетем деп, соған шынығу, тер төгу, ол кішкентай бала үшін де, өсіп келе жатқан бала үшін де, подросток бала үшін де көп жаңағы маңызды рөл атқарады. Үйде компьютердің алдында 24 сағат отыра бергеннен гөрі сондай заттарды мен айналысатын болса, өзіне көп заттың жетіспегенін білген адам ары қарай өзін дамыта бергісі келеді да, и сондай жетістіктерге жетеді. Ну и последнее, можешь пожелать нашим подписчикам и своим болельщикам что-нибудь? Спорт көріңіздер, спортпен айналысыңыздар. Ең басты осы спортпен айналысып жүрген, осы біз сияқты елдің, халықтың туын, намысын, абыройын көтеріп жүрген азаматтарды қолдап, көріп, жаңағы өздеріңіз жақсы пікірлеріңізді әрқашан қалдырып отырыңыздар. Өйткен әрқайсыңыздың пікірлеріңіз ол біз үшін маңызды болып саналады. Сіздердің қолдауларыңыздың арқасында біз осындай жетістіктерге жетіп, ары қарай көптеген жетістіктерге жетеміз деген үміттеміз. Иншалла, әрине, Алла қаласа. Желаем тебе, Су, 31 числа только победы. Весь Казахстан с тобой. Мы обязательно приедем, поддержим тебя.